Бүгін жаһандану дәуірінде білім тек қана болашақтың кепілі емес. Ол әлемді өзгертуге бағытталған қуатты күш. Сол әлемде әрбір оқушы ұлы мүмкіндіктердің иесі. Ал әрбір мұғалім сол мүмкіндіктердің жарыққа шығуына дем беретін шамшырақ. Саламатсыздар ма, оқушылар? Саламатсыздар. Қыздар, не болды? Апай жана, тамағым ауырып, медпункт ке барым. Тамағымды леголмен сүріп жатып, тамызып алып кетіремін жатырмын. Кетірудің бүгінгі сабақта шешімі бар. Бұны қазір өздерің кетіріп көресіңдер. Отырыңдар. Сабақтың тақырыбы қышқыл, сілті, ерітінділерін pH-ын анықтау. Сабақтың мақсаты ерітіндінің қышқылдылығы мен сілтілігін ажырату. Индикатор түсінің өзгеруі қышқылдардағы катион H, сонымен қатар сілтілердегі OH гидроксид аниондарының болуына байланысты. Индикатор түсінің өзгерісі арқылы ерітіндіде қышқыл не сілті бар екендігі туралы қорытынды жасауға болады. Бір сынауыққа қышқыл ерітіндісін құйып көрейін. Және оның қышқыл екенін анықтау үшін бізде индикатордың шкаласы бар. Сондағы әмбебап бір қағазды алайын да, соны сынауыққа салып көрейін. Қандай түске боялды? Жақсы, сонда қышқылдығы ортада әмбебап қағазы қандай түске боялады? Қызыл. Жарайсыңдар. Енді келесі сілтілік ортаны алып көрейін. Енді сол сілтілік ортаға әмбебап қағазын салып көрейін. Қандай түске боялды? Көк. Ал енді балалар, біз қазір тәжірибе жасап көрейік. Сіздерге сұрақ. Мен шамалы ғана сілтілік ортадан алайын. Бір пробиркаға. Келесіне қышқылдықтан алайын. Шамалсын. Қалай ойлайсыңдар, әмбебап қағазы бұнда қандай түске өзгереді? Думан, айта қойшы. Күлгін түс пе? Тағы қандай түске боялуы мүмкін? Диляра. Қанық көк түс. Тексеріп көрейікші, қандай түске өзгереді? Өзгерген жоқ. Сонда қандай орта пайда болды? Қышқылдық па? Жоқ. Сілтілік па? Жоқ. Бейтарап орта дейді. Қышқыл мен сілті қосылған кезде су мен тұз түзіледі. Ал ол бейтарап орта береді бізге. pH-ты анықтау тек қана әмбебап қағазбен ғана емес, сонымен қатар аппараттармен де анықтауға болады. Бұл аппараттың аты pH-метр деп аталады. pH-метрдің көріп тұрсыңдар, тоққа қосылады, арнайы өзінің анықтайтын шкаласы болады. Осы pH-ты қалай пайдаланамыз өмірде? Ең бірінші дақ болсын. Кез келген нәрсесінің ортасын анықтап алу керек екен. Ортасын анықтағаннан кейін оны бейтараптауымыз керек екен. Бейтараптаған кезде, ол мысалы, дақ алсақ, дақты бейтараптасақ, дақты кетіруге болады. Дақты қалай кетіреміз? Кімде болжам бар? Не істейміз бірінші? Назым. Біріншіден pH ортасын анықтаймыз, екіншіден бейтараптандырамыз. pH-ның шкаласы. Дәл орта ол 7. Тұз қышқылының ортасы қышқылдық, дұрыс қой. Енді қараңдар, үйден пайдаланатын тағамдарымызда лимон қышқылы, иә? Ол да қышқылдық орта көрсетеді. Үйде қандай сілтілік орта көрсететін заттар бар? Мынау жуғыш заттардың барлығы, иә? Газды жуамыз. Мынау сабын. Мынау үйдегі ас содасы. Оларда қандай орта көрсетеді екен? Сілтілік. Енді шамамен таныс болсақ, ары қарай өзіміз сұраққа жауап берейік. Сабақтың басында қарақаттың халатында дақ пайда болды. Ол дақты люгольдің ертіндісі деп айтты. Люгольдің ертіндісін аламыз, бір тамшы, және мен одан ертінді жасайын. Су қосайын. Люгольдің ертіндісіне pH метрді салу арқылы люгольдің pH ортасын анықтап көрейік. pH метрдің көрсеткіші 2.17 болып тұр. Ал енді кім айтады? Ол қандай орта? Маржан, айта ғой. Бұл қышқылдық орта. Люгольдің ертіндісін немен кетір алам үйде? Апай, бұл сабын болу мүмкін ба? Сабынмен, дұрыс, Мұхаммед Али дұрыс айтты. Сұйытылған сабынмен қарақаттың халатын дағын кетіріп көрейік. Халатты біз не істедік? Адинас, айта ғой. Бейтараптау. Бейтараптау арқылы біз дақты кетірдік. Жалпы сілекейдің pH-ы 7.4-ке тең екен. Әр қайсымыз өзіміздікін анықтап көрейік. Бейтарап қағазы арқылы.
Енді нәтижесін қалай анықтаймыз? PH шкаласы бар алдарыңызда. Сол шкаланың тұсына қойып, сіздерде қандай сан шығып тұр? Соны дәптерлеріңіздегі тұрған кестеге тәжірибе тұсына жазыңыздар. Апай, менің көрсеткішім 6 болып тұр. Ол дұрыс па? 6 деген қалыптыдан сәл ғана төмен болып тұр. Ол қантты бар заттарды көп пайдаланғаннан кейін, оның аузындағы бактериялар ол қантты жеп, өзінен қышқыл бөледі. Думанға біз қалай көмектесе аламыз? Қандай болжамдарымыз бар? Не істейміз? Тәттіні көп жейді екен. Ләйла. Ондай кезде біз тәттіні азайтуымыз керек, яғни пайдалы тағамдарды жеуіміз керек. Оған жеміс-жидектер мен көкөністерді көп жеу керек. Және тәтті сулар, яғни шырындарды азайтып, кәдімгі суды көбірек ішуді ұсынамыз. Бірінші тәжірибені қорытындылайықшы. Біздің денеміз PH орталығы арқылы бізге не жетіспейді оған белгілейтінін біз түсіндік. Жан жағымызда өте көп гүлдер бар. Сол гүлдер біреуі солып қалыпты, иә? Біреуі сарғайып тұр, біреуі жақсы өсіп тұр. Бұған ше PH-пен қалай анықтай аламыз? Менде екі нұсқа бар, жапырағынан арқылы анықтаймыз ба, әлде топырағынан ба? Топырағымен ертінді жасап, топырағының PH-ын анықтай. Сол арқылы біз гүлдің денсаулығын біле аламыз, және оған көмектесе аламыз. Ал екінші тәжірибе, топырағынан ертінді жасап, PH-ын анықтаңыздар. Бір минут араластырып алғаннан кейін бейтарап қағазы арқылы ортасын анықтап көріңдер алынған ертіндінің. Және шыққан нәтижені PH шкаласына салып анықтап көріңдер. 3 пен 4-тің ортасында тұр дейік. Мына гүлге қалай көмектесе аламыз? Жауап берген кезде мына кестені негізге алыңдаршы. Назерке. Қышқылдығы төмен өсімдікті қалыпқа келтіру үшін біз үй жағдайындағы жұмыртқа қабығын майдалап, оған су қосып құйсақ болады. Себебі жұмыртқаның PH-ы нешеге тең? 8. 8-ге тең, дұрыс айтасыңдар. 8 қалыптыға келтіруге біраз көмегін тигізеді. Екінші тәжірибе бойынша қандай қорытынды шығарамыз? Кім айтады? Диляра. Біз гүлдің де денсаулығын оның PH ортасы арқылы анықтауымызға болады екен. Гүлдің де топырағының арқылы PH-ын анықтадық. Бірақ тек қана гүлдің ортасы 6-мен 7 ғана емес. Кейбір гүлдердің, мысалы кактус білеміз ғой, кактустың қалыпты PH ортасы 7-мен 8 аралығында екен. Сондай сияқты әр гүлде әртүрлі болуы мүмкін. Мынау тұрған индикатор қағазы қандай ортада көрсетеді? Жанель. Біріншісі бейтарап ортаға жатады. Дұрыс. Аятулла. Екіншісі қышқылдық. Келесі көк түске өзгерген, бұл қандай орта? Аслан. Сүңкілік. Сабақты қорытындылайықшы. Бірінші сұрақ. PH-ты қалай анықтай алам? Диляра. Біз PH-ты PH метр арқылы, сонымен қатар әмбебап қағаз арқылы анықтаймыз. Келесі сұрақ. PH ортаның неше түрі бар? Думан. Үш түрі бар, бейтарап, қышқылдық және сүңкілік. Келесі сұрақ. Қышқылдық ортаның сандық мөлшері бойынша шамасы нешеге тең PH-ы? Арайлым. 7-ден төмен болып келеді. Үйге тапсырма. Қалыпты көрсеткіші бар кетчуп. 3-те 4-тің аралығында PH көрсеткіші көрсетеді екен. Енді көп жағдай болады, кетчупты үстеріне тамызып аламыз, иә? Үйде анықтап көріңдерші, тамызып алғаннан кейін оны қалай бейтараптай аламыз, дақты қалай кетіре аламыз. Бір-бірімізге баға берейікші. Бірінші топ, екінші топқа. Екінші топ, үшінші топқа. Үшінші топ, бірінші топқа. PH шкаласы арқылы күнделікті өмірде, ас үйде, тұрмыстық химияда, косметикада, медицинадағы маңызын түсінеді. Және де экосистемалардағы, топырақтағы және де табиғи басқа да процестердегі өзгерістерді түсінуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар PH шкаласы арқылы экологиялық мәселелерді және денсаулық сақтау бойынша да дұрыс шешімдер қабылдауға мүмкіндік береді. Бүгінгі практикалық сабақта жасаған оқушылардың әрбір тәжірибесі ғылыми деректерді іздеп, оларға анализ жасау арқылы пәнге деген қызығушылығы артты.
Thank you.